Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар, алдымен аңдатпа. Жастар жылы сыр жастарына не бермек? 24 білім беру ұйымының басшысына әкімшілік айыппұл салынды. Сыр спортшылары 4 жылдықтың басты бәсекесіне лицензия алу үшін дайындықты бастап кетті. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Ұлы Отан соғысының ардагері Бөрібай Құлманов 98 жасқа толды. Мерейлі мезетке орай қарт майдангерді облыс әкімі Қырымбек Көшербаев құттықтап, құрмет көрсетті. Бөрібай Құлманұлы Ұлы Отан соғысында Беларусь майданында Польшаның Ченстакова, Берслав, немістің Штеттен қалаларында қызмет атқарды. Соғыс жылдары әскерге шақырылған жастарды оқытып, майданға жіберумен айналысты. Елге оралғаннан кейін облыстық ауыл шаруашылығы басқармасында ауыл шаруашылығын насихаттау тобының жетекшісі, Қармақшы ауданы партия комитетінің екінші бірінші хатшысы, тың және тыңайған жерлерді игеру басталған кезеңде Қармақшы ауданында басшылық қызметте болды. Аймақ басшысы мерейтой иесіне облыс әкімдігінің құрмет грамотасын тапсырып, иығына шапан жапты. Еліміздің әкесі ағасы ретінде осылармен есе жүре беріңіз. Сіздерге жақсылық тілеймін, амандық тілеймін. Еліміз, халқымыз аман болсын, облысымыз республикада ең жоғарғы деңгейден көрініп, ата-бабаларымыздың жолын берсін. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев өз өмірінің қызықты сәттерін, жақсы адам болудың құпиясын, ел тағдырына қатысты қалың бұқара біле бермейтін тағылымды тұстарды өскеменнен аттелетіп келген өрендермен бөлісті. Мына жанарларға қараңызшы, қарашығы тұнған үмітпен жігер емес пе? Шығыс Қазақстан облысындағы үміт балалар үйінің тәрбиеленушілері. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ел көріп, жер танып, көкірек көзін ашып, тарихи орындарды тамашалап жүр. Жер кіндігі Байқоңырда болды. Күллі түркі тәуеткен Қорқыт ата кесенесін зиярат етті. Енді міне сыр төрінде облыс әкімімен емін еркін әңгіме өрбітуде. Білмегенімді білсем, алға ұмтылсам, жақсы адам болуға тырыссам деген талабы таудай бұл ұрпақтың сұрағы да аз емес. Болашақта мамандық таңдауға қандай ақыл кеңес бересіз? Какие качества человека дают вам быть всегда впереди? Менің қоятын сұрағым, осындай дәрежеге қалай жеттіңіз? Адам баласының басты инвестициясы денсаулығы мен білімі. Осы екі байлығы бар адам ешқашан тығырыққа тірелмейді, деді Қырымбек Елеуұлы. Және үлкенді сыйлау, ұстазды құрметтеу, саламатты өмір салтын ұстану, еліңді сүйу сынды қасиеттерге қатысты өз өмір өткелдерінен өнегелі мысалдар келтірді. Және өмірде екі жағдайда қателеспеуді өтінді. Ол мамандық таңдауда және жар таңдауда. Мәнді де дәмдәңіме балалардың бойына балдай дарып, қас қағым сәтте қанаттан шыға келді. Тәлімді балғындардың бас тәлімгері балаға деген махаббаттың шегі жоқ екенін айтты. Менде демалатын уақыт жоқ. Менде демалатын уақыт жоқ. 40 жылдан астам уақыттан бері, 30 жылдан астам бір рет, 31 жыл 90-да жаңа жылды үйде күтпептім. Баламның бітіргенін де білмеймін. Тұрмысқа шығатын кезде, құдалары келген кезде, мектеп уақыт жоқ себебі. Менің балаларым, мына балаларым. Сыйға берілген белгілі суретші Ағымсалы Дүзелхановтың Қорқыт картинасы енді үміттіктердің үмітін үрлей түсетін туындыға айналмақ. Және бір ішімшілғаны, үміт үйіндегі сары балалар қазақшаға судай. Мен Қызылорданы жақсы көрем. Мен Өскемен қаласында тұрам. Үміт балалар үйінде тұрам. Талаптыға бақ қонар дейді біздің қазақ. Лайым осы балаларды тағдыр енді жылатпасын. Болашағы баянды қазақ елінің бақытты ұрпағы болсын деп тіледік. Айнұр Тұңшпаева, Талғат Сатықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Келесі 2019 жылды ұлт көшбасшысы жастар жылы деп жариялады. Осы тұрғыда облыс халқының 24%-ын құрайтын жастардың жағдайы қалай? Нендей мәселе өзекті? Қандай проблема шешімін таппай тұр? Салалық жиында бірнеше мәселе сараланды. Облыс әкімі құзырлы басқарма басшыларына, аудан, қала әкімдеріне тиісті тапсырма берді, дейді әріптесім. Қазақтың біртуар дарыны Мағжан Жұмабаев сенген жастардың бүгінгі бейнесі қандай? Олардың қарым-қабілеті, мақсат, ниеті қандай? Жалпы жастардың жағдайы қалай? Міне осы сұрақтарға жауап болар мазмұнды басқосу өтті. Облыс халқының 24%-ын кіші буын құрайды екен. 190 мыңнан аса тұрғын, яғни жастар есепке алынған. Экономикалық белсенді жастардың саны 110 мың
300 мың адамды құрайды, оның 407 мыңы, 407-сі жұмысшы жастар. Жастарға қатысты айтыларысын мен тағылар мін жеткілікті. Алайда оларды төпеле бергеннен көрі қолтықтан демегенде ғана нәтиже болары анық. Екі қолға кәсіп табу, жас отбасыларда тек материалдық тұрғыдан ғана емес, моральдық, психологиялық бағытта қолдау аса маңызды. Себебі жаңадан некеге тұрған жастардың қысқа уақыт ішінде 35%-ның ажырасуы дабыл қағарлық дерек екені анық. Облыстың оңтүстік аудандарында кіші бүгін арасында суицид оқиғаларының жиілеуі үлкендер тарапынан жастарға ықылас пен назардың да аз екенін айғақтайтын ашшы факт. Ниетсіз, әрекетсіз, яғни қазіргі тілмен айтқанда маргинал жастардың көбеюі алаңдатады, деді өз кезегінде Сырдария ауданының әкімі. Қазіргі жастар арасында ең өзекті мәселенің бірі ол маргинал жастардың көбеюі. Бұл бағытта жастардың өздерін қоғамға қажетті сезіну үшін мемлекет бағдарламаларға қатыстырылып, жергілікті бюджеттен жоғары қаржылар бөлініп, ниетсіз санатында жастардың қамтамасыз мен түрлі бағыттар 98 шара өткізілді. Жергілікті жоғары оқу орындары еңбек рыногында сұранысқа ие кадрларды дайындауға түбегейлі бетбұрыс жасауы керек. Сонда ғана дипломы сандықтың түбінде жататын жастарға тарая азаяды. Сонда ғана ол алған біліммен жұмысқа тұрады. Сонда ғана жұмыссыздық азаяды. Осы ретте білім басқармасының басшысына бұл бағытта жоспар жасау қажеттігі тапсырылды. Дініміз бен дәстүрімізде жоқ теріс дүниеге деген иммунитет қалыптастыру да өзекті болып тұр. Өйткені солтүстік аудандарда теріс ағымдарға алданғандардың дені жастар. Жалпы жастардың 40% қалада шоғырланған, оқуы бар, жұмысы бар дегендей. Қала орталығындағы жоғарғы және орта арнаулы оқу орындарында 27467 студент жастар білім алуда. Оның ішінде қала жастары 13952, аудандар мен өзге облыстардан келген жастардың саны 13515-ті құрайды. Жақсыны көрмек үшін, дұрысты ілмек үшін демекші, көрші мемлекеттердің жастар саясаты бағытындағы озық тәжірибесін қолдану керек, деді облыс әкімі. Ол үшін арнайы іссапар ұйымдастырылмақ. Келесі мәжіліс көшпелі түрде Қазалы ауданында өтетін болды. Міне сол басқосуға дейін бүгін айтылған біраз мәселе шешімін табуы тиіс. Айнұр Тұңшпаева, Талғат Сыдықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Шығарылымды жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ауыл шаруашылығы саласының білікті маманы Сәмит Талдабаев 80 жасқа толды. Мерейтой иесін облыс әкімі Қырымбек Көшербаев қабылдап, ел ағасының өмір жолын кейінгі буынға өнеге етті. Сәмит Талдабаев 1938 жылы Жалағаш ауданына қарасты Ынтымақ елді мекенінде дүниеге келген. Алматы зоотехникалық мал дәрігерлік институтын бітірген ол еңбек жолын Тереңөзекте бас мал дәрігері қызметінен бастаған. Ауыл шаруашылығы саласында еселі еңбек еткен Сәмит Талдабаев аудандық, облыстық партия комитеттерінде қызметтің бірнеше сатысынан өтті. Түрлі жауапты жұмыстарда өзін білікті басшы, ұлтжанды азамат ретінде көрсете білген қайраткердің еңбегін елеп, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Жаңаорған және Жалағаш аудандарының құрметті азаматы атанды. Қабылдау барысында аймақ басшысы мерейтой иесіне облыстың құрмет грамотасын табыстап, иығына шапан жапты. 89-91 жылдары облыстық партия комитетінің хатшысы, 91-92 жылдары Қызылорда облыстық кеңесі төрағасының кеңесшісі және облыстық атқару комитеті төрағасының бірінші орынбасары, 1992-97 жылдары Жалағаш ауданының әкімі, 98 жылдан облыстық тәртіп кеңесінің төрағасы қызметтерін айбынмен атқарды. Түрлі жауапты қызметтерді атқара отырып, өзін білікті басшы және елінің ұлтжанды азаматы екенін көрсете білді. 60 жылға жуық облыстың тарихыменен араласып, құраласып, елменен халықпенен келе жатырмыз. Ең бастысы ауызбіршілік болу керек. Ауызбіршілік болу керек. Сыйластық болу керек. Құрмет болу керек біріңізге біріңізге. Сондықтан мінекей бізде сонда өмірімен өткізіп келдік, шүкір, жақсы елдің ортасында, халықтың ортасында жақсы өмір сүріп келе жатырмыз. Мына бүгінгі күнге тағы айтамын, сол үлкен өмірдің осы жаңа 60 жылға жуық өмірдің қорытындысын жасағандай болып осы жерде солай сезініп отырмын. Үлкен рахмет. Тікелей эфирде жаңалықтар. Қарымды қаламгер, шындықтың шырағданы Шакират Дәрмағанбетов 90-ның тұғырына шықты. Қайраткердің мерейтойы туған жері Арал ауданында салтанатты түрде аталып өтті.
Балығы тулап шағала шулаған айдында аралы өңірі таланттардан кенде емес. Бұл өлкеде теңіз тіршіліктің тұтқасын ұстаған қарапайым еңбек адамынан бастап, елдегі етченді істерге жанашылық танытқан жайсаң жандар жетерлік. Осындай теңізі толқыған асыл мекеннің талантты перзенттерінің бірі Шәкірат Дармағанбетов. Кешегінің ізімен келешегін жалғаған, аймақ журналистикасының дамуына өлшеусіз үлес қосқан қайраткер 90-ның тұғырына шықты. Мерейлі жасқа жеткен ақсақалды аймақ басшысы арнайлап барып құттықтады. Кеудесіне ақпарат саласының үздігі төсбелгісін, Қызылорда қаласының 200 жылдық мерекелік медалін тақты, облыстың құрмет грамотасын табыстады. Сондай-ақ аудан кәсіпкерлерінің демеушілігімен мерейтой иесіне Нива автокөлігі сыйға берілді. Мен ерекше айтайын дегенім, 2005 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы аралға келгенде, мына аралдың тағдырына байланысты, сарат жобасына байланысты, елдің атынан, аралдың ақиқатынан сыр толғап, тас қайлақтай шыңдалып, сөз саптаған да осы Шәкірат ағамыз болды. Еліңде кім бар дегенде сол не сөз. Елдің атынан шығып сөйлейтін осындай тұлғаның болғаны біздің де үлкен мақтанышымыз. Бала күнінен аралдың топырағын аунап, теңізде балықша жүзгендіктен бе табиғаттың бар тылсымы Дармағанбеттің бойына топтасқандай, найзағайдай жарқылдаған намыс, толқындай тулаған мінез, судың мөлдіріндей адалдық бәрі-бәрі абыз ақсақалға тән. Күйбең толғауы көп тірлікте, күннің не екенін, көлеңкенің не екенін ашық айыра жазған, ашы шындықты қоғамның ортасынан айыра біліп, елге жеткізген, елдің арасындағы қоғамдық өмірдің тіршіліктің қайнаған көзін ашық айта білген міне абыз ағамыз. Үлкенге аға болып, кіші буынды жолға салып, ақылшы, аттал азаматымыз ортамызда. Құрметті Шәкірат аға, бүгінгі мына мерейлі тойыңыз құтты болсын дегіміз келеді. Теңізде түнеп, жағасында түстенген Шәкірат Дармағанбетов соғыс аяқталған тұста Қызылордадағы педагогикалық институттың жанындағы 6 айлық жеделділтегін курсты тәмамдап, елге аман оралған майдангерлерін сауатын ашты. Кейін мектеп директорлығына дейін көтерілді. Ауыл-ауылды аралап жүріп, мерзімді басындарға мақала да жазды. Кейін социалистік Арал газетінде жұмыс істеді. Міне осыдан бастап ұстаз Шәкіраттың қиындығы мен қызығы қатар жүретін журналистік жолы бастау алды. Мұнан соң Қазалы аудандық Ленин туы газеті редакторының орынбасары, облыстық Ленин жол газетінде 1965-1991 жылдар аралығында Арал Қазалы аудандары бойынша меншікті тілші болып, журналистиканың ыстығына күйіп, суығына тонды. Қазалы ауданынан бұзауламайтын боздар деген үлкен мақала шықты. Ол сол кезде үлкен сенсация болды. Қалай өзі боз неге бұзауламайды? Міне осы мәселе обкомға дейін барды. Тексерілді. Өйткені пәлен бас боз деп ақпар береді ғой. Мысалы, 180 бұзау алынады. Ал алынып тұрған бұзау 50 біз. Ақпарға сәйкес келмейді. Міне осындай сындар өткір шаруашылықтың өздеріне сын көзбен қарауына, қайтадан ойлануына, жоспарды айтқанда оның негізі болуына себепші бол. Шәкірат Дармағанбеттің қазаншының еркі бар, өтірік филиал, сәтсіздіктің бәрі бақытсыздық емес, қағазда бар да қорада жоқ, сынды филиотындарын жұртшылық аңыз қылып айтып жүр. Облыс журналистикасында Дармағанбеттер өзі бір дәуір болып өткен адамдар. Ағамыз бір мың жасап қалдау дейін. Өзі де келбетін жақсы сақтаған ғой. Тіптік, сөзден жаңыспайды. Жазғандары жаңағы маржандай жазған дүниелері. Бәрімізді құрметтейміз ағамызды. Шәкеннің сыр журналистикасында ізі айқын, ерекше. Оны қаламгер біз түгіл қарапайым оқырмандар біледі. Ол кісі анау қарт қаратаудан бастап айдынды Аралға дейінгі талай таяған тамаша тіршіліктердің барлығын, жақсылығын асырып, жамандығын жасырып, талай талай нәтижелі мақалалар жазды. Ұлық болсаң кішік бол демекші, зердесіне замана көшінен көшелі ой түйген Дармағанбеттің қарапайымдылығымен елге қадірлі. Абыз ақсақалдың тұла бойынан дархан даладай кеңдікпен кішіпейілдіктің лебі есіп тұрғандай, ұлтының ұлы бола білген тұлғаға халқының да сүйіспеншілігі риясыз. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыдық, Төрхан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.
Басқа да ақпараттар, білім саласындағы бақылау департаменті жыл басынан бері 36 ұйымға тексеріс жүргізді. Нәтижесінде 24 білім беру ұйымының басшысына әкімшілік айыппұл салынып, 15 мекеменің лицензиясы 6 айға тоқтады. Білім беру ұйымдары қарапайым қағидаларды қаперде ұстамаған. Мәселен, колледждер мен мектептерде бір сыныптың оқушыларын екіге бөліп оқытылатын пәндер талапқа сай өткізілмеген, сабақ кестесі дұрыс жазылмаған, кітап жетіспеушілігі, асхана, оқу сыныптарының талапқа сай болмауы да назарға алынған. Кемшілікке жол бергендерге әкімшілік шара көрілді. Айта кету керек, аталмыш департамент апостилдеу қызметін көрсетеді, яғни шетелге баратындарға дипломдарын растайтын құжат береді. Бүгінге дейін 141 өтініштің үшеуі қанағаттандырылған жоқ. Себебі оқу орындарына сұраныс жіберілген кезде үш адамның білім алған туралы мәлімет расталмаған. Бұл іс прокуратураға жолданды. Білім беру қызметімен айналысу құқығына лицензия беру, мемлекеттік қызметін алу үшін 154 тұлғадан өтініштер келіп түсті. 73 өтініш мемлекеттік қызмет көрсетуден бас тартты. Лицензияны немесе қосымшаны алуға немесе қайта рәсімдеуге берілген құжаттарының толық болмауы немесе сол құжаттардағы мәліметтердің заңнама талаптарына сәйкес болмауы немесе мысалға егер мектеп немесе колледж лицензия немесе оның қосымшасын алуға өтініш берген жағдайда оларға қойылатын арнайы біліктілік талаптары бар. Жаңа кітап қоры болсын, мұғалім болсын, осындай секілді сол біліктілік талаптарға сәйкес келмеуінен біз оларға лицензия немесе оның қосымшасын беруге бас тартамыз. Мәдениет төңірегінде Ақжолтай жаңалық. Сырдың сыршыл ақын қызы әріптесіміз Толқын Қабылша Түркияның Адана қаласында өткен түркі әлемі және өнер фестиваліне қатысып айтты. Түркі дүниесінің мәдени тұтастығын құнттаған мәртебелі фестивальге біздің елден 6 ақын қыз аттанғанда, солардың ішінде поэзия өлкесінде өрнекті өлеңмен дараланып жүрген Толқын Қабылшаның орны бөлек. Бауырлас ел ақындары бас қосқан шарада әріптесіміз Аманат күн кешемін ақын боп, өзегімде өлеңім секілді лирикалық өлеңдерін оқыды. Ал Анадолы еліндегі жұрсүйер қауым Толқынның толқынды туындыларын тебіреніспен тыңдапты. Өлең оқығанда мен байқадым, олар бізді кардаштар, бауырларымыз деп қабылдап, бір соншалықты жақындықпен біздің өлеңімізге сүйсіне көз тігіп және де айтты: сіздер өлең оқып жатқанда мынау қазақтың кең даласы, бажана жазира көлі, мақпал тынысын сезінгендей болдық. Сіздердің сөз саптауларыңыз, мынау өлең оқығандағы үндеріңіздің өзі таза тұнып тұрған сұлу сурет, көркем поэзия деп баға берді. Қазақ поэзиясының тегеурінін танытқан әріптесіміз Түркиядан бос қайтқан жоқ. Бауырлас елдердің мәдениетін дәріптеп, өнерін өрістеткендіктен достық белгісімен марапатталды. Сондай ақ туындылары түрік тіліне аударылып, арнайы жинаққа енгізілген. Бұл өмірін өлеңмен өрнектеген ақын үшін үлкен мәртебе әрі жауапкершілік. Бұл сапар түрік тілдес ақын жазушылардың арасындағы бір әдеби рухани қарым-қатынасты нығайтуға өзіндік үлесін қосқан және де осы әдебиет көкжиегіндегі ұлттық біздің әдебиетіміздің әр елдің өзіне тән поэзиясының қандай да бір көркемдік деңгейін бағамдауға мына сөз өнерінің құдіретінің мынау түрік тілдес ақын жазушылардың арасында біз байқағанымыз, біздің тіліміз өзге болғанмен мынау түпкі біздің қазығымыз мынау түркі жұртының ұрпағы болғаннан кейін бір-бірімізді ешқандай тәржімашысақ ұғып жаттық. Сырдың сыршыл ақын қызының бұл алғаш өнер сапары емес. Былтыр Әзірбайжан елінде өткен поэзия фестиваліне барып, Баку қаласында өнер көрсетіп қайтқанда, ал келер жылы Францияда өтетін жыр кешіне жолдама алып отыр. Шығармалары осыған дейін Әзірбайжан, түрік, испан тілдеріне аударылса, енді француз тілінде оқырманға жол тартпақ. Келесі күзде біз француз елінде дәл осылай қазақстандық ақындардың қазақ жастар заманауи поэзиясының француз тіліндегі аудармасының түпнұсқасының тұсауы кесілуіне арнайы шақыртылуға ұсынысты алдық. Біздің қуанатымыз осы қазақ әдебиетінің кеңестік одақтар көлемінде ғана емес, мынау біз бүгінгі таңда түбі бір түркімізді, түбі түркі жұртын іздеп жатырмыз. Ортада рухани бір байланыстық, ынтымақтастық болса деп жатырмыз. Сол қадамдардың бір алғышарты секілді мазмұнға толы бай сапар болды, серпіліп қайттық. Ол нәзік болмыстың мықтылығын көрсетіп жүр. Өзгеше өлең өрнегімен қоса журналистика саласында толайым табысқа кенеліп келеді. Сондықтан әріптесімізге шалқар шабыт, еселі еңбегінің жемісті болуын тілейміз. Елжас Әбділда, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Өнер әлемінен тағы бір ақпар. Ақмаңдайлым. Сыр өңірінде осындай атаумен ән падишасы КСРО және Қазақстанның халық әртісі Роза Бағланова атындағы 4-ші республикалық әншілер конкурсы өтті. Таланттарды таныту мақсатында ұйымдастырылған байқауда еліміздің түкпір-түкпірінен келген 17 үміткер бақ сынады.
Өмірінің 70 жылын сахнада өткізген сыр сандуғашының аты аңызға айналды бүгінде. Ол тек әнші емес, елін жан қиярлықпен сүйген қайраткер. Сұрапыл соғыста от пен оқтың ортасында жүріп, майдангерлерге әнімен рух сыйлады. Одан бердін қазақ елі тәуелсіздік туын көтерген кезеңде де қоғам өміріне бей-жай қарамай азаматтық ұстанымын таныта білді. Бағланованың бұлғыры жас өнерпаздарға үлкен өнеге. Орал қаласынан келіп жатырмын. Екі жерден халық әні. Және де тереңдеп қарайсың, Абай өлеңіне жазылған Ескендір ағамыздың әнін орындай деп тұрмын. Бұл байқаудың маңызы жастарды Қазақстанның әншілерін бір Қызылорда қаласына жинап, Розапамыздың туған жеріне жинап, яғни соның әндерін шығармаларын насихаттау жастар арасында. Роза Бағланованың аты өшпеу үшін біздің қазақ халқының сондай мақтанышы екенін, осындай ұрпақтар біле жүрсін деп, осындай конкурстар көбірек өткізсе деп көңіл білдіреміз. Ал бүгінгі конкурске біз бас жүлдені біз өзіміз жанұямыздың атымыздан 90 жылдығына арнап, кішкентай өзінің мүсін ретінде, сый ретінде жасатқан едік. Сол бір мүсінін және 500 мың теңге сый алып келдік. Конкурс екі кезеңнен тұрды. Алғашқы турда қатысушылар Роза Бағланованың репертуарынан бір-бір әннен шырқаса, екінші кезеңде заманауи әндер орындалды. Ал байқауға белгілі композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Кеңес Түйсекеев бастаған өнер майталмандары қазылық етті. Қазақстанның түкпір-түкпірінде кең даласында Құдайға шүкір таланттар жеткілікті ғой. Бұл конкурстардың мақсаты, Роза апам атындағы конкурстың да мақсаты сол, Қазақтың кең даласында жатқан әлі халқына белгісіз талантты жастарды халыққа танытып, елге халқына қызмет жасасын деген арманмен жасалып отыр бұл конкурстың бәрі. Дәстүрлі шара облыс орталығында биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұған дейін әншінің туған жері Қазалы ауданында 3 мәрте өткізілген болатын. Жыл өткен сайын ауқымы кеңейіп келеді. Сондықтан ән падишасының есімін ұлықтаған байқауда еліміздің түкпір-түкпірінен келген жас таланттар бақ сынады. Өнер додасына қатысушылар осылай жанды дауыста ән шырқап, тыңдарманның құлақ құрышын қандырды. Әрбірінің өзіндік ерекшелігі бар. Десе де бас жүлде біреу. Қазылар алқасының шешімімен бұл марапатқа астаналық Айдын Жұмабаев лайық деп танылды. Қуаныш кеудеге сыймай тұр. Жалпы бұндай конкурстардың біз сияқты енді өсіп келе жатқан әншілерге берері өте көп. Біріншіден біздің репертуарымызға осындай әндер жетіспейді. Сондықтан да осындай бір конкурстардың болғаны бізге өте көмек деп ойлаймын өзім. Қызылорда еліне, Қызылорда өңіріне үлкен алғысым шексіз. Үлкен рахмет. Өнерпаздардың бәрі де қаржылай сыйлық дипломдарымен марапатталды. Қорыта айтсақ, алаштың ақмаңдайлы әншісі саналы ғұмырын ұлттық ән өнерінің өркендеуіне арнады. Халқына сандуғаштай сұлу сазды үнін сыйлап өткен әншінің өнер мұрасын енді осы ізбасарлары жалғай бермек. Елжас Әбділда, Бекболат Әбден, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Келер жылы олимпиада ойындарының жолдамасы үлестірілетін жаһандық жарыстар өтеді. Сыр спортшылары 4 жылдықтың басты бәсекесіне берілетін лицензияны иелену үшін дайындықтарын бастап кетті. Жалпы жыл басынан бері облыс спортшылары ел біріншіліктерінен 1178 медаль олжалады. Оның 396-сы алтын, 378 күміс, 410-ы қола жүлде. Ал әлем және Азия біріншілігінен жерлестеріміз 97 медальді еншіледі. Мәселен, Азамат Тұрымбетов дзюдодан пара Азия ойындарының күміс жүлдегері атанса, Эрик Қасқабаев, Шыңғыс Медеуов, Алмат Манабаев отырып ойнау волейболынан ұлттық құрама қоржынына қола салды. Грек-рим күресінен Айдос Сұлтанғали әлем чемпионатының қола жүлдегері. Диас Пахрадин, байдарка және каноэ есуден жасөспірімдер арасындағы жазғы олимпиада ойындарының алтын еншілет. Сонда яқы Әсел Серікбай шахматтан 3 түркін әлем чемпион атанды. Жарыс өте тартысты өтті. Ол жерде классика, рапет, білец шахматтың 3 түрінен болды.
Әрине менен де осы жетістіктеріме, өзінің тренерлеріме алғысымды білдіргім келеді. Осының арқасында біз неше түрлі спорт болып жатыр, көптеген жарыстарға барып жатырмыз. Алдағы мақсатымыз 2019-да бұқаралық спортты әрмен қарай дамыту. Сол салада жұмыс жасап, ауыл аудандарда әрмен қарай осындай бұқаралық спорттың тағы да басқаша қырынан спортшыларды көрсетіп, сосын екінші 2019-да өздеріңіз білесіздер, лицензионный жыл 2020-да олимпиада болатын болса, қаншама үлкен жарыстар 2019-да басталады. Сол жарыстарда біздің спортшыларымыз үлкен жетістікке жетеді деп, сол жетістікке жету үшін біздің басқарма жұмыс жасайды. Ұлттық валютамыз теңгенің 25 жылдық мерейтойына орай аймақтағы екінші деңгейлі банк қызметкерлері арасында спартакиада болды. Жарыста 14 команда 300-ден аса қатысушы спорттың екі түрінен өзара мықтыны анықтады. Банк қызметкерлері арасында салауатты өмір салтын қалыптастырып, бұқаралық спортты дамытуды көздеген шара дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Спортты жанына серік еткен қаржыгерлер биылғы спартакиадада волейболдан және шағын футболдан сынға түсті. Шаршы алаңда шеберлік байқасам деген спортшылардың жас шамасына шектеу қойылмаған. Қатысушылардың қай-қайсы да өз ұжымының намысын қорғап, спорттық дайындығын көрсетті. Әртестерімізден осы турнирге қатысып жатырмыз. Енді бұл енді банк саласында жүрген қызметкерлердің бір-бірін ауыз біршілігін ұйымдастырып, қарым-қатынасын жақсартып, осының бәрі үлкен себеп болады деп ойлаймын. Спартакиада біздің мына банк жұмысшыларының спортқа деген шынайы махаббаттары шығады. Осы жерде және спартакиада әрқайсының бойындағы жарысқа, күреске деген деңгейлерін көтереді. Сондықтан ұлттық банкке тағы да ризашылығымызды білдіреміз. Кешке шығарылым реті осындай. Қорытынды ақпараттарымызды эфирден 21:30-да тамашалай аласыздар. Біздің ақпараттарымызды және басында бағдарламаларымызды kastirkan.kz-ден Қызылорда телеарнасы сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Күн райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бары қонақ үймен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 4 градус жылы, түнде 5 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 5 градус жылы болып, түнде 4 градус суықты көрсетеді. Байқоңыр қаласында күндіз 6 градус жылы, түнде 3 градус нөлден төмен. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 6 градус жылы, түнде 3 градус суық болады. Жалағашта күндіз 7 градус жылы, түнде 2 градус суықты көрсетеді. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 8 градус жылы, түнде 1 градус нөлден жоғары. Шиелінде күндіз сынап бағанасы 9, түнде 2 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 10, түнде 3 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 8, түнде 1 градус нөлден жоғары. Ақш доллары 372 теңге 85 тиын. Евро 423 теңге 3 тиын. Ресей рублі 5 теңге 62 тиын. Қытай юані 23 теңге 63 тиын.